Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймағымызда ет сүт өнімдері қымбаттап, маусымдық көкөністер арзандай түскен. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиында өңірдегі бірнеше атқарылатын шаралар қарастырылды. Қазақстан халқының тілдері мерекесі қарсаңында Қарағанды облысы әкімінің дәстүрлі тіл жанашыры сыйлығы өз иелерін тапты. Қарағандыда орталық өңірлік қолбасшылығының ұлттық ұлан қорғаныс бөлімшелерін оқу-жаттығу жиыны өтуде. 5 күнге жалғасқан далалық жаттығуда әскери оқу орындарының түлектері нысанаға ату сынды тапсырмаларды орындауда. Облыс әкіміндегі аппарат жиында өңірдегі бірнеше атқарылған шаралар қарастырылды. Атап айтқанда, статистика мәліметінше аймағымызда ет сүт өнімдері қымбаттап, маусымдық көкөністер арзандай түскен. Күн тәртібіндегі келесі тақырып, күннің суытуына байланысты жылыту маусымына дайындық жұмыстары да билік өкілдерін алаңдатуда. Оған қоса, күзгі мезгілде жүргізілетін сенбілік тазалық жұмыстары да кезек күттірмейтін мәселе. Міндеттелген талаптарға сала басшылары жауап берді. Өңірдегі жылыту маусымына дайындық кесте бойынша жүргізілуде. Бұл мәселелердің барлығын облыс әкімдігіндегі жиында Қайрат Бегімов баяндады. Бүгінде екі мекеме, Жезқазғандағы және Теміртаудағы екінші жылыту электр орталықтарына бас назар аударылды. Көмірдің қосымша қорымен барлық жылыту станциялары қамтылған Шахтинск жылыту орталығында біраз мәселе болған. Бүгінде бұл жылыту станциясында тиісті шаралар атқарылып, жылыту маусымына деген қосымша көмірмен жабдықталады. Сонымен қатар отырыс барысында білім мекемелерінің де қысқы маусымға дайындығы пысықталды. Білім басқармасы жетекшісінің пікірінше, кейбір жауапсыз мердігерлердің ісін сотқарып, әлі де жөндеу жұмыстары жалғасып жатқанымен, барлық нысандардың жылыту маусымына дайындықтары жөнінде төлқұжат құжат даярлануда. Касательно 8 городских, то 5 из них уже до 15 числа тоже уже получат акты готовности, у них там идут определенные ремонтные работы, а по 3 идут судебные разбирательства, но они тоже своевременно получат акты готовности до начала отопительного сезона. Статистика департаменті басшысының айтуынша, Қарағандыда тағам түрлері бойынша ірімшік 5,4%-ға, тауық еті 4%-ға қымбаттаған, ал өзге азық-түлік тауарларының құны сол күйінде қалған. Керісінше, кейбір ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасы арзандап кетіпті. Атап айтқанда, маусымдық көкөніс, жеміс-жидектер тауарлары арзандаған. Картоп Қарағанды қаласында 19%, Жезқазғанда 10%-ға төмендеген. Орам жапырақ Қарағанды қаласында 14,7%-ға, ал Жезқазғанда 12%-ға төмендеді. Әкімдік өкілдер бағаның құбылуын ауыл шаруашылығы жәрмеңкелері реттейтінін айтады. 42-24-де Астанада соңғы жәрмеңке өткізіледі. Одан кейінгі ауыл шаруашылық саудасы аймағымызда жалғасып, азық-түлік өнімін өндірушілердің арзан тауарлары жергілікті сауда алаңдарында сатылады. Тем более ярмарки нужны, как раз уборочная кампания завершается. Аймағымызда жәрменкелер өткізіліп және қысқа қарай халықты азық-түлік қорын жинап алу керек. Бұл жылда атқарылатын шара, сондықтан оған дайын болуға тиістіміз. 42-тің 11 күні бір айлық тазалық және абаттандыру жұмыстары басталады, ал 42-тің 23-інде жаппай сенбілік ұйымдастырылмақ. Ауыл қала болсын, өзіміздің тұрғылық жерімізді көріктендіру үшін билік өкілдері тұрғындарды осынау шараға белсенді атсалысуға шақырады. Облыс әкімі жылыту маусымына дайындық пен жәрмеңке өткізу шаралары үнемі қадағалауда болатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан халқының тілдері мерекесі қарсаңында Қарағанды облысы әкімінің дәстүрлі тіл жанашыры сыйлығы өз иелерін тапты. Бір жыл бойы тіл саясатын насихаттап, оны іске асыру шараларына белсенді атсалысып жүрген бірқатар жастар, мемлекеттік қызметкерлер мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері марапатталды. Осымен 5-ші мәрте табысталып отырған аймақ басшысының тіл жанашыры сыйлығын табыстау салтанаты Қазақтың киелі айтыс өнерімен басталды. Бүгінде республика көлемінде өтетін аламандарда оза шауып жүрген бір топ мақтанышымыз тіл мәртебесін тағы бір шырға қосты. Кем емес елбасының мақаласы, күлтегін жазып кеткен сына тастан. Салтанатты шараның ресми бөлігінің де тізгіні ұлты орыс тілі қазақ Семен Маховқа сеніп тапсырылған. Ал енді бастасақ, бастайық, тамыры тарих тереңінен басталатын, рухани кодымызды сақтап, арқалы үзілмеген ұлттық салт-дәстүрлерімізді алдағы өркендеудің берік діңі ете отырып, бәсекеге қабілетті ұлт болып қалыптасуда.
Биылғы тіл жанашыры байқауына ұйымдастырушылар тарапы біршама өзгерістерді енгізген. Атап айтқанда, бұрын болмаған жас полиглот, тіл білгірі, мемлекеттік тіл бизнесте деген номинациялар қосылып, қатысушылардың саны да артып отыр. Кеш барысында сөз алған облыс әкімі Ерлан Қошанов та мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асыруда әлде болса атқаратын істердің бар екенін нақтатып өтті. Туған тілін жетік меңгергендер қолдауға соншалықты зәру деп мен ойламаймын. Олар өз тілін туғаннан біледі. Сондықтан қазақ тілінің болашағы дегенде, бұл менің өзімнің ойым, осы екі негізге ерекше көңіл бөлуіміз қажет. Ол үйреніп және үйретіп жатқандарға. Тіл жанашырының негізгі мақсаты бүгінгі шарамыздың осы болуға тиісті деп мен ойлаймын. Одан кейін тағы бір мәселе. Бізде тілге қатысты қандай да бір мониторинг жүргізіле ме? Кім үйренді, қайдан үйреніп жүр? Мекемелерде қазақ тілі қандай деңгейде? Осыны бақылайтын, әрі үйлестіретін орган немесе орталық бар ма? Болмаса оны ойластыру қажет. Менің ойымша бүгінгі тіл басқармасы бұрын шақтадан бұл жұмыспен айналысуы ол өте қиын соғады. Ол сапалы әрі жүйелі түрде жұмыс жүргізуге тиіс. Жалпы байқауға қатысуға 40-қа жуық адам өтініш берген, олардың арасында қоғам қайраткерлері, журналистер, мемлекеттік қызметкерлер, тіпті бизнес өкілдері де бар. Барлығы да мемлекеттік тілдің дамуына үлес қосқан жандар. Әділ қазылар алқасы солардың арасынан үздігін анықтап тіл білгірі, жас полиглот тіл жаршысы, үздік телехабар секілді жеті аталым бойынша марапаттады. Ұлты орыс Анастасия бүгінгі байқауда тіл білгірі номинациясы бойынша үздік деп танылып, аймақ басшысының сыйлығын иеленді. Ұлтым басқа жаным қазақ деген ол бүгінгі жеңісі ұстаздары мен ата-анасының арқасында келгендігін айтады. Бүгінгі мен бұл жетістігім, мен ата-анамның жетістігі біріншіден. Сосын әрінде осы бүгінгі жетістіктерім өркетасын қалаған, мен сынып жетекшім маған көп зор еңбектерін сіндірген мен мұғалімдерінің жемісі бұл әрінде. Енді алдағы жолға, мен соңғы жетістігім, соңғы жеңісім деп ойламаймын. Алдағы жолда журналистика саласында көп жетістіктерге жетемін деп ойлаймын. Алла қаласа енді бір телехабардың дикторы болып отырамын деген үміттемін. Әрінде бұл мен арманым және де мақсатым болып отыр бүгінгі күнде. Енді осы кешке мен жетекшілерім дайындап отыр, сол кісілерге мұнда бір алғысымды білдіремін. Мемлекеттік тілді дамытуға үлес қосқан тұлғаларды қолдау мақсатында ұсынылатын әкімнің сыйлығы 2012 жылдан бері өткізіліп келеді. 6 жыл ішінде барлығы 223 адам өтініш білдіріп, 40-қа жуығы тіл жанашыры атағын иемденген. Жанайдар Майкен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Латын әрпіне көшу қазақ тілін дамыту мен жаңғыртудағы ішкі қажеттілік деген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мамандарға жыл соңына дейін нақты бір әліпбиге тоқталуды тапсырған болатын. Әлде болса салмақтау саралауды қажет ететін қарп мәселесі ел болып қызу талқыға түсіп жатыр. Евни Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ағылшын тілі мұғалімі Жанбұрбай Ахметұлы латын қарпіне көшуді қолдайтындардың бірі. Шет тілі маманы өз сөзінде біз алдымен қазақ тілінің мәртебесін, қазақ тілінің тазалығын ойлауымыз қажет. Негізгі қазақтың тілі жұмсақ, үнді, мәдениетті тіл. Кейбір әріптеріміздің ана тіліміздің әуезін бере алмауына байланысты тіліміз өзінің бастапқы қалпын жоғалтып жатыр. Осы орайда бізге латын әліпбиі жоғалған көп дүниелерді қайтаруға көмектеседі деген пікірде. Сол үлкен жобалардың біреуі және бірегейі осы латын әліпбиіне, латын қарпіне көшу мәселесі. Негізгі бұл біздің еліміздің басынан өткен оқиға. Өздеріңіз білесіздер, 29 жылдан 40 жылдарға дейін біздің халқымыз осы латын әріпімен таныс болды. Біздің социалды Қазақстан, еңбекші Қазақ деген өзіміздің газеттеріміз осы латын тілінде жарияланды. Халық оны латын тілінде оқыды. Содан кейін 40 жылдан бастап біз кириллицаға көштік. Негізі бір әліпбиден екінші әліпбиге көшудің оңай жұмыс емес. Бұл халыққа да, халықтың санасын өзгертуге де әсер етеді, өйткені жазылған дүние адам сенеді. Біріншіден әліпбиге көшу бұл түркі тілдес халықтарының үлкен өркениетіне қосылу. Ұмытпайық, біздің басқа елдерде 5 миллиондай қандастарымыз тұрады. Сол қандастарымызға біздің жазған мұралық дүниелерімізді оқуға мүмкіндік туып отыр. Екіншіден бұл біздің рухани
деңгейімізді тағы бір биік белеске көтерейін деп отыр. Қарағандыда орталық өңірлік қолбасшылығының ұлттық ұлан қорғаныс бөлімшелерінің оқу-жаттығу жиыны өтуде. Еліміздің әр аймағының жиналған 60-қа жуық әскери қызметкер өз біліктіліктерін арттырмақ. 5 күнге жалғасатын далалық жаттығуда былтырғы жылы жоғарғы әскери оқу орындарының түлектері нысанаға ату сынды тапсырмаларды орындайды. Былтырғы түлектер өздерінің әскери дайындықтарын пысықтап, берілген тапсырмаларды орындау барысында. Жаттығу кезіндегі басты мақсат ПМ-4 қару-жарағымен межен атып дөп түсіру. Бұл бүгінгі күнгі оқу жаттығудың тек бір бөлігі ғана. Петропавл қаласынан келген Рустам Дүйсенов бүгінгі күні Степногорск қаласында әскери міндетін атқару үстінде. Аталмыш жиында осымен екінші мәрте қатысып отырған Рустам қызмет барысындағы бір жылғы тәжірибесін жоғары деңгейде көрсеткендердің бірі. Жас лейтенант өз таңдап келген әскери саланың қиындығы мен қатар қызығы да болады дейді. Мен осымен екінші мәрте бұл оқу-жаттығу полигонындағы жиынға қатысып отырмын. Әр саланың өз қиындықтары да болады, бірақ бір жылғы тәжірибемізде барынша жоғары деңгейде көрсетуге тырысып жатырмыз. Мұнда қауіпсіздіктің барлық шаралары қарастырылған. Оқу-жаттығу сценарийі бойынша жас мамандарға 5 күнге арнайы тапсырмалар дайындалған. Олардың басым бөлігі қылмыскер қашқан жағдайда қарастырылатын шаралар. Ал басшылық тарапы еліміздің әр өңірінен келген әскери қызметкерлердің дайындығы жоғары деңгейде дейді. Жас лейтенанттарды 2016 жылғы бір жылғы қызмет лауазым жұмыс істеген қазіргі қорытындысы болып атыр. Сол біз 2016 жылы осы қыркүйек айында біз өткізгеміз осындай 3 күндік. Енді 5 күнде. Осы 5 күнде біз қазір сол бір жылдық жұмысының қалай атқарған, қалай жаттығуларды, қалай осы мына сабақтарды өздерінің алдындағы мақсаттарын сол бізге әр лейтенанттар қазір көрсетіп жатыр. Оқу жаттығу бірнеше құрылымның бірлесе жұмыс істеу біліктіліктерін деп сықтады. Қылмыскерлерді залалсыздандыру барысында әскерлер қорғаныс бөлімшелерінде қолданыста бар қару-жарақ түрлері мен заманауи құрылғыларды ұрыс алаңында пайдаланып сынап көрді. Басшылық құрамы әскерлердің дайындығына жоғары баға берді. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымызда жыл басынан бері 5000-нан астам тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғасы тіркелген. Тәртіп сақшылары 351 тұлғаны жауапкершілікке тартып, 116 құқық бұзушыға әкімшілік жаза тағайындаған. Отбасының берекесін қашыратын ірілі-ұсақты тәртіп бұзушылықтың алдын алу мақсатында жергілікті полиция қызметі зорлық-зомбылықсыз үй атты акция ұйымдастырды. Шара аясында әлеуметтік осал санаттағы отбасыларға көмек көрсетіліп, профилактикалық түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Әрбір жан мейірімге толы және толыққанды отбасыда тәрбиеленіп зорлық-зомбылықсыз өсуге құқылы. Алайда бүгінгі таңда түрлі факторларға байланысты отбасындағы түсініспеушілік, қатыгездіктер орын алған жағдайлармен жиі ұшырасып жатамыз. Сол себепті де тәртіп сақшылары бұзақылықтың алдын алу мақсатында түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Түрлі мекемелерге барып, түсініктеме берілген парақшалар таратып, кәмелеттік жасқа толмаған балалармен әңгіме дүкен құрды. Жалпы жыл сайын аймақ бойынша 3000-нан аса адам отбасында құқық бұзушылықтарға қатысты әкімшілік жазаға тартылады. Биылғы жылдың өзінде тек қана қыз-келіншектер көрсетілген зорлық-зомбылық фактілері бойынша 5000-ға жуық нәзік жанды әйелдердің құқығын қорғау орталығына шағым жасаған. Ал қарағандылық 3 жасар сәбиге қаржылай көмек қажет. Дәрігерлер Диана Запольскаяның бауырында қатерлі ісік бар деген диагноз қойды. Ота жасау үшін 40 000 доллар қажет және ота тек шетелде ғана жасалады екен. Әзірге сәби үшін қажетті 9 000 доллар қаржы жиналған. Қазіргі таңда Диана Астананың клиникаларының бірінде тағайындалған химиотерапия курстарын өтуде. Балабақша табалдырған енді ғана аттаған Диана Запольскаяның шілде айының ортасында дене қызуы көтерілген. Бүлдіршінің дене температурасы 39 градустан түспеген соң мектепке дейінгі білім беру мекемесінің қызметкерлері Диананың ата-анасына ауыр жатқандығы жайлы хабар берген. Тексерістен кейін қалалық аурухана қызметкерлері бүлдіршінге өкпе қабыну деген диагноз қойған. Алайда Диананың анасы Раушан дәрігерлердің шешімімен келіспей, ультрадыбыстық зерттеуден өткізуге шешім қабылдаған. Тексерістен кейін бүлдіршіннің бауырында қатерлі ісік бар екендігі анықталды. Бұл диагнозында дұрыс бұрыстығын анықтау үшін Дианаға Астананың ауруханаларының бірінде шағын ота жасалды. Через неделю результаты были готовы. Диагноз подтвердился.
Диананың анасына аталмыш дертке шалдыққан балаларын атанасы интернет желісі арқылы хабарласып отырған. Олардың айтуынша Корей елінде, немесе Германияда бауырдағы қатерлі ісікті жою үшін ота жасалынады екен. Алайда дерек отаға қомақты қаржылары болмаған Диананың атанасы Түркияның білікті мамандарына хабарласқан. Дәрігерлер ота алдында ісікті кішірейту үшін химиотерапия курстарынан өтіп, рентгенге түсірілген кескінді жіберуін сұраған. Қазіргі таңда бүлдіршін Астананың ауруханаларының бірінде химиотерапия курстарынан өтуде. Через прискор поем. Ота алдында 5 химиотерапия курстарынан өту қажет. Біз әзірге 3 курсына ғана өттік. Диананың тәбеті болмағандықтан медициналық шприцпен тамақ береміз. Қызымның жағдайы күннен күнге нашарлауда. Бауырында қатерлі ісік болғандықтан дене салмағы азайып, іші өсіп кетті. Үш жасар Диана Запольскаяға көмек қолын созам деушілер экранда көрсетілген деректемелер бойынша қаржы аударып, телефон номерлеріне хабарласа алады. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырамыз. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы өз алаңында Тюмендік Рубинге жол берді. Қарағанды арена мұз айдынында өткен тартысты ойын қосымша таймға дейін жалғасып, нәтижесінде 2-3 есебімен қонақтар басым түсті. Жоғарғы хоккей лигасы чемпионатының жаңа маусымында кездескен қос клуб бұған дейінде тартысты кездесулерімен көзге түскен. Өз алаңда өткен ойында небәрі 7-ші минутта есеп ашқан Сарыарқа шабуылшысы Илья Антоновский командасын алға шығарды. Бірақ бірден еш шыған тюмендік команда қарымта шабуылдарды жиымдастырып, бірінші кезеңнің соңына дейін есепті теңестіріп үлгерді. Ал екінші кезеңде қос тарап алма кезек өткір шабуылдар ұйымдастырғанымен есеп ашылмады. Тек үшінші 20 минуттықтың басында қонақтар суырылып алға шықты. Есеп 1-2. Бірақ өз алаңында бар күшін салған Сарыарқа ойыншылары бұл жолды есепті теңестіріп кетті. Маңызды шайбаны шабуылшы Эдгар Сассексны өз қанжығасына байлады. Тартысты өткен үш кезеңнен кейін тең тарқасқан қос команданың тағдыры овертаймда шешілді. Қосымша уақытта рубиндіктер ерекше ойынымен көзге түсіп 61-ші минуттағы есеп ашты. Қорытынды есеп 2-3. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында Сарыарқа бапкері Александр Соколов өз командасына қатаңырақ ойын мәнері жетіспегендігін атап өтті. Енді жерлестеріміз 16 қыркүйек күні Өскемен қаласында жергілікті Торпедо клубына қарсы ойнайтын болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Ертең 14 қыркүйек күні Майқұдық елді мекенінің бірқатар көшелерінде су құбырларындағы жоспарлы жөндеу жұмыстарын өткізілуіне байланысты ауыз су беру уақытша тоқтатылады. Осыған орай 11-ші А, 12-ші, 17-ші ықшамаудан халқы мен Магнитогорская, Бирюзова, Күзембаев көшелерінің тұрғындарына бір күндік су қорын жинап алуға кеңес береміз. Жауапты мекеме өкілдері туындаған қолайсыздықтар үшін қарағандылықтардан алдын ала кешірім сұрайды. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісіңіздер, редакциямыздың 42649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізге қоштасамын. Амандықта жүздескенше.